луиза Хей, әйел даналығы тоғызыншы тарау егде жас өмір сүру сапасын жақсарту осыған дейін жастардың өмірі олардың мәдениеті сәні проблемалары жайлы айтқанымыз жеткілікті болар егде жастағы әйелдердің осы әлемдегі орнын тауып бар қабілетін ашатын уақыт жетті Баршы әйел заты қартайған шағында өзін жақсы көріп бағалап қоғамда өз орнын алатынына көз жеткізгім келеді бұл сөзіммен жастарды кемсітейін деген ойым жоқ бірақ бундар арасындағы тепе сақталғанын қалаймын қазіргі қартаны елдерге қарасам олардан қорқыныш денсаулықтың жоқтығын кедейлік жалғыздық таудан төмен қылдырауды байқаймын мұндай үрдіс бұрыннан қалыптасқан қоғам осы кезге дейін қартайған кезде міндетті түрде ауру сырқау көбейеді деп ойлап келді алайда бұл тартып қазір өзгерді иә өзекті жанға бір өлім деген сөз бар бірақ міндетті түрде ауырады әлсірейді деген ой қате бұл қорқыныштан арылатын уақыт келді қартаюдың кері тұстарын жақсы арнаға бұратын кез жетті өміріміздің екінші бөлігі алғашқы бөлігіне қарағанда әлде қайда қызықтырақ болуы мүмкін ойлау қабілетімізді өзгертсек бұл кезеңді қазыналы жылдарға айналдыра аламыз егер біз әдемі қартайғымыз келсе онда дұрыс таңдау жасау білуіміз керек тек ұзақ ғұмыр кешіп қана қоймай мәнді де сәнді де ғұмыр кешкіміз келеді біз бай әрі толыққанды өмірге ұмтыламыз қосымша жылдар бос парақ сияқты оған не жазсаңыз үлкен өзгеріс әкеледі тарих көрсеткендей біз аз өмір сүрген екенбіз алғашқыда жасөспірім шаққа дейін кейін отыз жас кейін қырық жасқа дейін сүрдік жиырмасыншы ғасырда елу жасар әйел ұзақ өмір сүретіндер қатарына кірді мың жылы орташа өмір сүру көрсеткіші 47 жас еді ал қазір 80-90 жас бізге қалыпты көрінеді неліктен санамызда кенеттен өзгеріс жасап 120, немесе 150 жасты орта жас деп қабылдамасқа бұған қол жеткізуге болады бір немесе екі ұрпақ алмасқаннан кейін ұзақ өмір сүру қалыпты құбылысқа айналарына сенімдімін мен 75 жастың орта жас болатынына сенімдімін бірнеше жыл бұрын бір университет қартаю бойынша зерттеу жүргізген ғалымдардың зерттеуі бойынша қай жасты орта жас деп есептесеңіз денеңіз сол жаста қартая бастайды дене мидағы қабылданған шешімге тікелей тәуелді сондықтан қырық бес не елу жасты орта жас деп қабылдағаннан гөрі оның орнына жетпіс бес дегеніміз жөн болар өмірдің түрлі кезеңі туралы түсінігімізді ой елегінен қайта өткізуге болады солтүстік каролинадағы дурхам қаласының демографиялық зерттеу орталығы қазіргі орташа өмір сүру ұзақтығының өсу қарқынымен ол жақын арада 130 жасқа жетеді деген қорытындыға келді 1960 жылдары 100 жасағандардың саны бар болғаны 3500 болса 1995 жылы бұл көрсеткіш 54 төрт жеткен қарт адамдар тобының өсу көрсеткіші басқа топтарға қарағанда жоғары зерттеу нәтижесі бойынша адамдардың бұрын осынша ұзақ өмір сүргенінің дәлелі табылмады тағы бір ақпарат бойынша ең ұзақ өмір сүретіндер әйелдер бірнеше ғасыр бойы адамдар жер бетінде қанша жыл өмір сүргендерін анықтап сол тәртіппен жүріп тұруға тырыстық қартаю туралы ойымыз шындыққа айналады міне сол себептен наным сенімімізді өзгертетін уақыт жетті жаңа түсінік қалтастырау отырып қартаю процесін жағымды әрі пайдалы етуімізге болады мен қазір жетпіс жастамын соған қарамастан қуатты мықты денім сау отыз немесе қырық жасыма қарағанда өзімді қазір бір шама жас сезінемін себебі қоғамда қалыптасқан белгілі стандарттарға сай болу үшін ешқандай қысым көрмеймін не істегім келсе де өз еркімде біреудің қолдап қолпаштағанын бұдан былай қажет етпеймін мен туралы кімнің не айтатынына да мән бермеймін бойымды тік ұстаймын себебі арқамда ешқандай жүк жоқ және өзіме көңілім толады құрдастарымның не ойлайтыны соншалықты маңызды болмай қалды басқаша айтқанда өмірімде алғаш рет өзімді бірінші орынға қойдым өзімді керемет сезінемін ұзағырақ өмір сүру туралы айтқан кезімде көп әйел соншама көп жыл бойы ауру бейшара халде болудың қажеті қанша деп шошиды Жана идеялар мен мүмкіндіктерге жол ашылған кезде миымыз бірден шектеу қоюға тырысатыны таңғаларлық өміріміздің соңғы жылдарын кедейшілік ауру жалғыздық және емханадағы өліммен теңестірудің түкке қажеті жоқ егер айналамызда тек осындай құбылысты ғана көріп жүрсек бұған кінәлі өзіміздің бұрыннан қалыптасқан ойлау жиеміз. бүгін ойлаған ойларымыз бен сенімдеріміз ертеңгі өміріміздің кірпішін қаламақ біз әрқашан наным сенім жиемізді өзгерте аламыз бір кездерде біз жер шары дөңгелек емес жайпақ деп сенгенбіз ал қазір мұндай пайым болғанына күле қараймыз сондықтан қайталап айтамын Қашан да ойымызды өзгертуге болады осыған дейін айтқанымдай өмір тәжірибелер мен даму сатыларын зерттеуден тұрады дәл қазіргі сәтте біз дамудың жана сатысында тұрмыз 1946 мен мен 1964 жылдар аралығында дүниеге келген бэби бум өкілдері санадағы алып өзгерістің алғы шебінде тұрды қазір елу жастағылар өмірлерінің келесі жартысын тамаша күйде өткізбек елу жасқа жаңа толған президентіміз билл клинтон жас жігітке ұқсайды baby бум өкілдерінің көпшілігі тоқсан жас сүрулері әбден мүмкін бұл екі рет ересе қалпына түскенмен тен. қазіргі таңда бізге белгілі болғандай қанша ғұмыр кешетініне шегі жоқ бәрі де өзімізге байланысты кәрілік туралы жана идеяларды қаншалықты тез түсініп қабылдайтынымыз өте маңызды көп жыл жасасақ қоғамдағы қазіргі құрылымнан бөлек басқа ортаға өзге сақтандыру және денсаулық сақтау жүйесіне бейімделуімізге тура келеді алайда оны іске асыруға болады иә бұл бәріміз үшін аса үлкен өзгеріс уақыты болмақ өміріміздің бұрынғыша болмайтыны анық алайда Бәрі бір оның жақсара түскенін қалаймыз бізді жаңаша ойлау жаңа идеялар жаңа тәсілдер күтіп тұр